Атамқұлов Бейбіт Бәкірұлы басқа жұмысқа ауысуына байланысты оңтүстік Қазақстан облысының әкімі қызметінен босатылды. Жаңа ғана облыстық мәслихаттың сессиясында депутаттар елбасының ұсынған кандидатурасын бірауыздан қолдап дауыс берді. Мемлекет басшысының жарлығымен Түймебаев Жансейіт Қансейітұлы оңтүстік Қазақстан облысының әкімі болып тағайындалды. Аса қадірлі оңтүстік қауымы, жамиғаты, халқы. Сіздерге елбасымыздың сенімінің арқасында осы оңтүстік өңіріне туған жерімізге әкім лауазымында келіп отырмыз. Бірақ әкім, басшы, хаким ондай мағынатта емес, қызметші мағынасында келіп отырмыз. Қызметкер мағынасында. Барлығымыздың мақсатымыз елбасымыздың көрсеткеніндей, айтқандай елімізге қызмет жасау, халқымызға барлық қолымыздан келген еңбекті сіңіру. Аграрлық өңір оңтүстік Қазақстан облысын бүгінде 9-шы әкім басқарып отыр. Облыстың құрылғанына биыл 2017 жылы 85 жыл толады. Ал 26 жыл бұрын іргесі бекіп қаланған тәуелсіз Қазақстанның халқы жағынан да, кәсіпті игеруге бейімділігі жағынан да бірінші орында тұрған біздің оңтүстік Қазақстан өңірі. Ол көп бағытта дамып жатқанына бүгінде сырттан келген инвесторлар да анық. Бұрынғы жылдарда айтпағанда, биылғы 9 айдың өзінде Иран, Үндістан, Түркия, Сауд Арабиясы, Біріккен Араб Әмірліктері, Ресей, Өзбекстан, Жапония, Венгрия, Малайзия және басқа да мемлекеттердің өкілдерімен 40-қа жуық іскерлік кездесулер ұйымдастырылды. Ондаған келісімдер жасалды. Мәселен, Біріккен Араб Әмірлігімен медициналық бұйымдар және дәрілік заттар шығаратын зауыт салу, Ресеймен Евро 5 стандартына сай жанар жағармай өндіретін мұнай өңдеу зауытының құрылысын бастау, Қытай елімен биоэталон және фосфордың айтқыштарын шығаратын зауыттардың күн электр станцияларының құрылысын жүргізу, Өзбекстанмен бірлескен кәсіпорындар ашу жөнінде келісімдер жасалды. Жалпы биыл өңірге тартылған инвестиция 420 миллиард теңгені құрап, өсім 102% құрайды деп жоспарланған. Және оның орындалатынына негіз бар. Мұның өзі оңтүстіктің негізгі жетістіктерінің бірі. Елбасының Қазақстан халқына жолдауындағы негізгі бағыттардың бірі дәл осы инвестиция тарту ісі болатын. Нақты айтқанда, осы уақыттың ішінде облысымызға 266 миллиард теңге инвестиция тартылды. Бұл 2016 жылдағы көрсеткішпен салыстырғанда 22%-ға көп. Оңтүстік Қазақстан облысы инвестиция жұмылдыру бойынша республикамызда бірінші орында келеді. Оңтүстік Қазақстан облысы республикада кооперация құрудан да алда. Облыста агроөнеркәсіп кешенін дамыту бағдарламасының талаптарына сәйкес келетін 158 кооператив ашылған. Жоспар 75 болатын. Осы кооперативтерде бүгінде 3000-нан астам жұмыс орны құрылды. Мәселен, Шымкент механикалық зауытының базасында модульдік сүт қабылдау бекеттерін жинау өндірісі басталды. Бүгінде 15 модульдік сүт қабылдау бекеті кооперативтерге қосымша кепілсіз және алдын ала төлемсіз несиеге берілді. Ал жыл соңына дейін осындай 33 бекет құрылмақшы. Әр бекет құнының 50%-ын субсидия ретінде мемлекет төлейді. Нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы және Қазагро акционерлік қоғамының оңтүстік Қазақстан облысы еншілес мекемелері арқылы шаруалар мен кооператив мүшелеріне түрлі бағдарламалар бойынша жылдық 6%-мен несиелер берілуде. Қазір сүт қабылдау бекеттеріне ауыл шаруашылығы арқылы 439 миллион теңге инвестициялық субсидия берілді. Жалпы, биылғы 8 айда оңтүстік Қазақстан облысының 16,5 мың тұрғыны жеңілдетілген несие мен лизингке қол жеткізген. Олардың басым көпшілігі жеке кәсіпкерлікпен айналысып жатыр. Әрі ондаған адамды жұмыспен қамтып отыр деген сөз. Осы жұмыстарға мемлекеттен 50 миллиардқа жуық қаржы қаралды. Бұл цифрларды оңтүстік аймақтық инвестициялық орталығының басшылығы нақтылап берді. Бұл көрсеткіштер былтырғымен салыстырғанда 43%-ке артық екенін білдіреді. Сонымен қатар аталған орталық өңірде кооперативтерді құруды, қаржыландыруды, жеңілдету және дамыту бағытында тиісті шараларды ары қарай дамытуды қолға алған.
көктемдік алау жұмыстары 1 миллиард 800 миллионға шейін осы жылы ақша берілді кәсіпкерлерімізге, крестьяндық ұйымдарына мал шаруашылығына ақша беріп жатыр, және де кооператив қаржыландыру дамыту программаларына берілген ақшалар 500 миллион теңгеден көп ақша қаржыландырылды, және де қазір бізде қарастыруымызда 6 кооператив бар. Қаралған тұрғындары, қуаныш құтты болсын, жағдай болсын. Өңір тұрғындарын табиғи газбен қамтамасыз етуде де жүйелі жұмыс байқалады. Бүгінгі таңда облыстағы 844 елді мекеннің 300 елді мекені, яғни 35% табиғи газбен толық қамтамасыз етілген. Осылайша 1 миллион 755 307 тұрғын көгілдір отынға қол жеткізді. Бұл облыс халқының 61.8% құрайды. Бүгін сіздерге жақсы қуанышпен келіп отырмыз. Мінекей 7 мың үйге жалпы орташа есеппен 43 мың адамға осы газ беріліп отыр, табиғи газ. Жаңа мінекей айтқандарындай 315 километр газ құбыры жүргізілді. 315 километр. 2017 жылы газдандыру жұмыстары 3 есеге артты. Яғни 72 елді мекенде газдандыру құрылысы жүргізілді. Жыл соңына дейін тағы 50 елді мекен, яғни 80 мыңдай халық табиғи газға қол жеткізеді. Бұған қоса облыстың елді мекендерін 2017-2020 жылдардың аралығында газдандырудың кешенді іс-шаралар жоспары әзірленген. Әлеуметтік бағыттағы тындырымды тірлік те айтарлықтай. Оңтүстік Қазақстан облысында жыл соңына дейін 6000 пәтер пайдалануға берілмек. Бұл 116 көпқабатты үй деген сөз. Бүгінде өңірде 263 тұрғын үйдің құрылысы жүргізіліп жатыр. Мемлекеттік бюджеттен 108 үйдің құрылысы жүріп жатса, оның 61-і жыл соңына дейін пайдалануға берілмек. Ұлттық компаниялар есебінен 45 үйдің 43-ның құрылысы аяқталуға жақын. Ал Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы акционерлік қоғамы салып жатқан 8 үйдің 6-ы таяуда пайдалануға беріледі. Жыл соңына дейін 116 көпқабатты үйдің құрылысын толық аяқтау көзделген. Осылайша 2017 жылы 700 мың шаршы метр баспананы ел игілігіне тапсыру көзделіп отыр. Бұл бұрын соңды болмаған жетістік. 2017-2018 жаңа оқу жылында өңірімізде 20 мектеп пайдалануға берілді. Білім мекемелерінің 15-і Нұрлы жол бағдарламасы бойынша салынды. Тағы 5 білім ошағының құрылысы жергілікті бюджет есебінен жүргізілді. Жаңа мектептер негізінен халқы тығыз орналасқан Мақтарал, Сарағаш, Қазғұрт, Төлеби аудандарында бой көтерді. Алтауы облыс орталығында. Жыл соңына дейін тағы 9 нысан ел игілігіне берілмекші. Оңтүстік Қазақстан облысы мемлекеттік жекеменшік жобаларды да жүзеге асыруда бірінші орында. Өңірімізде мемлекеттік жекешелік әріптестігі аясында жалпы құны 9,5 миллиард теңгені құрайтын 13 жоба жүзеге асырылып жатыр. Оның 8-і білім, 3-і спорт, 2-і денсаулық сақтау саласында жүзеге асуда. Өрлеу жобасының аясында облыста 18277 отбасындағы 105 мыңнан астам адамға 6 миллиард теңге көлемінде әлеуметтік көмек көрсетілген. Нәтижесінде еңбекке жарамды 21 мың азамат жұмыспен қамту шараларына қатысты. 18 мың адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Жансейіт Түймебаевтың ұсынысымен қолға алынған тағы бір негізгі жобалардың бірі шатқал бағдарламасы. Оған сәйкес облыс орталығы Шымкент қаласы мен аудандардағы бос жатқан сай салаға көшеттер егіліп, саябаққа айналуда. Облыста шатқал бағдарламасы жер-жерде қолға алынғалы бері өңірдің аудан қалаларында аталған бағдарламаның аясында 400 мың түптен астам жасыл желек егілген. Бір ғана Шымкентте ашылған 5 саябаққа 50 мыңнан астам көшеттер отырғызылды. Яғни ертең қаланың тұрғындары, өздеріңіздің отбасыларыңыз, бала шағаларыңыз демалатын бүкіл шатқалдар әр жерде керек кезінде әркім өзінің талғамына байланысты бара береді. Өйткені қазіргі таңдағы бір Абай паркі мен Дендропаркқа мен байқап жүрмін.
сенбі жексенбі күндері машина қаптап тұрады адам емес. Жасы бар, жасамысы бар сайрамдықта жасыл желекке жұмыл атсалысты. Қалам сабын күрекке алмастырған мектеп оқушысы Шахров Сұлтаниязов та бұл күні еңбек алаңынан табылды. Жеткіншек отырғызған ағаштарымды күтімсіз қалдырмаймын дейді. Келген қонақтардың да көңіл күйін көтереді, мына көріп, гүлденіп тұрса барлығының да көңілінен шығады. Біздің ауданымыздың сонда көркеуіне арқашанда көмектесуіне дайынбыз. Достық атауына ие болатын саябаққа ауданды ажарландыру үшін алтын уақытын бөлген көпшілік 1200 түп қылқан жапырақ пен 600-ге жуық алма ағашын отырғызды. Ал көшет сатып алудың шығынын ауданға жанашыр демеушілер көтеріпті. Суландыру жүйесін қоршау мәселесін жағы орталықта болатын іскердің барлығын демеушілердің есебінен, жағы екі депутаттың есебінен біз толық іске асырдық. Кейін енді күтіп баптауын аудандағы мына жағы қоғамдық ақыл жұмыстың есебінен адам бекітіп тұрақты түрде біздің қарап отыратын болады. Жұмыс күші біздің осында компанияларымыз менің қол астымда 1500-дей адамдар жұмыс істейді. Солардың мынау бүгін әрі субботник ретінде әрі мынау барлықтар осында келіп барлық компания осында жұмыс істеп жатыр. Батыс Қытай, Батыс Еуропа халықаралық жолының бойына құрылатын саябаққа жол салынып, халықтың аяқ жазып тынығып алу үшін арнайы орындықтар орнатылады. Ендеше жақын күндері бұл маңай бұйыртса, халықтың жанына сая табатын демалыс орнына айналғалы тұр. Оңтүстік Қазақстан облысында туризм саласы да дамып келеді. Облыста туристік нысандар саны бүгінде 195-ке жетті. Тиісінше 31%-ға өсті деген сөз. Мұнда көрсетілген қызмет көлемі 1,7 миллиард теңгені құрады. Биыл облысымызға 128 мың турист келген. Өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда ол 55%-ға көбейгенін білдіреді. Өңірімізде 800-ден астам тарихи мәдени ескерткіш бар болса, барлық аудан қалаларда 1-2-3 күндік туристік бағыттар әзірленді. Облыста туристік қызметтің сапасын жақсарту мақсатында Оңтүстік туризм центр туристік ақпараттық орталығы ашылды. Аталған орталық бір терезе қағидасы бойынша жұмыс істейді. Және жыл басынан бері Оңтүстік Тревел туристік порталы арқылы 4,5 мың адамға қызмет көрсетіп үлгерді. Оңтүстік Қазақстан облысында алғаш рет 16 су қоймасы салынады деген шешім қабылданды. Сондай-ақ тасқын суға қарсы 70 нысанда инженерлік жұмыс іске асырылады. Осылайша 320 миллион текше метр топан су қабылдап, 17 мың гектар суармалы жер суғарылатын болады. Зерделеу жұмыстары жыл сайын 2 миллиард текше метр судың ағып кететінін көрсетіп берді. Сондықтан осы мақсатта салынатын 16 су қоймасы ауыл шаруашылығының жаңа қарқынмен дамуына септігін тигізеді. Жансейіт Түймебаевтың бастамасымен жүзеге асқан тағы бір ілкімді іс – 2017 жылы Түркістан түркі әлемінің мәдени астанасы болып бекіді. Осыған орай бір жыл бойына оңтүстікте, оның ішінде Түркістан қаласында халықаралық деңгейдегі 40-тан астам іс-шаралар ұйымдастырылды. Олар оңтүстікте Түркістан түркі әлемінің мәдени астанасы іс-шарасының салтанатты ашылуы мен әз Наурызға арналған түркі әлемінің Наурызнама мерекесімен басталған болатын. Бұған қоса жыл бойы түркітанушы ғалымдардың халықаралық конференциялары, түркі әлемі өнерпаздарының байқаулары, суретшілердің симпозиумдары болатын. Түркі әлемі елдерінің ақын жазушылары және бақ өкілдері оңтүстіктегі алқалы жиындарда бас қосты. Осылайша оңтүстік өнері халықаралық деңгейге көтерілді. Бұл жоба елбасының рухани жаңғыру бағдарламасымен тікелей үндесіп жатыр. Бұған қоса биыл оңтүстік Қазақстанда ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай туған жерді түлету, перзенттік парыз, салтанатты жиыны өтті. Оған танымал көрнекті мемлекет және қоғам қайраткерлері, ақын жазушылар, қазақ эстрадасында өзіндік орны бар өнер майталмандары және кәсіпкерлер сияқты түрлі салада қызмет етіп жүрген 150-ден астам азамат қатысты. Өңірімізге дипломат әкім келгелі көрші елдермен, оның ішінде Өзбекстанмен қарым-қатынас жаңа деңгейге көтерілді деуге болады. Ақпан айында елбасының тапсырмасына сәйкес
трансшегаралық Өгем өзенінен суды біргіп пайдалану мақсатында Өзбекстанмен келіссөздер жүргізілді. Ауыз суды бөліп алуға келісім жасалды. Нәтижесінде алдағы 5 жылда оңтүстік Қазақстан облысының 700 мыңға тарта халқы бар 3 ауданды сапалы ауыз сумен қамтамасыз етуге бағытталған түрлі шаралар қолға алынды. Кәсіпкерлікті бірлесе дамыту мақсатында наурыз айында Жансейіт Қансейітұлы бастаған оңтүстік қазақстандық делегация Өзбекстанға ресми сапармен барды. Нам хорошо было составить. Оңтүстік Қазақстан облысында Өзбекстанда жақсы дамыған жеңіл өнеркәсіп, өндіріс, ауыл шаруашылығы салаларындағы жетістіктер қызықтырады. Аталған салаларда тәжірибе алмасып, бірігіп еңбек етсек, қос мемлекетке де тиімді жобалар жүзеге асатынына сенімдімін. Мәселен, сіздерде жасап шығарылатын ауыл шаруашылығы тракторларын сатып алып, Өзбекстанның сауда үйін ұйымдастыруымызға болады. Немесе арнайы жұмысшы тобын құрып, шекаралық аймақтағы кейбір мәселелерді реттеуге атсалыссақ деген ұсыныс бар. Өткені Қазақстан сіздер үшін өзге мемлекеттерге шығатын қақпа іспеттес. Мәселен, өткен жылдың өзінде 9 миллион 400 адам Қазақ-Өзбек кеден бекетінен өтіп, өзге елдерге бет алыпты. Сондықтан оңтүстік өңірмен Өзбекстан Республикасы барлық салада мүмкіндіктерін біріктіру керек деп есептеймін. Ал мамыр айында Шымкентте Ташкент қаласының тауар өндірушілерінің көрмесі өтті. Шілде айында Қазақ-Өзбек шекарасында халықаралық маңызы бар Ташкент термес, таш жолы және Сырдария өткізу бекет ашылды. Халықаралық күре жолдың оңтүстік Қазақстан облысының аумағы арқылы өтетін бөлігі осыдан 10 жыл бұрын жабылып қалған болатын. Ал қыркүйекте мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастауымен Өзбекстанға ресми іссапармен барған оңтүстік Қазақстан облысының әкімі көрші елдің 3 облысымен ынтымақтастық меморандумына қол қойды. Оңтүстіктің бүгінгі даму деңгейін, атқарылып жатқан тірліктер мен жетістіктеріне жақында өңірге жұмыс сапарымен келген үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаев та тиісінше оң бағасын берді. Аталған негізгі салалар бойынша нақты тапсырмалар да белгіленген. Тек қана республикадан келіп түсетін қаржыға ғана қарап қоймай, кәсіпкерлікті дамыту, содан түсетін қаржының көлемін көбейту. Облыс өзі қамтамасыз етуге мен ойлаймын, мүмкіндігі өте жоғары. Өйткені қазір ғана мысалы байындап жатыр, тек қана сол мысалы интенсивный садоводствоның өзінің алға ары қарай дамытатын болса қаншама алға тартатын ауыл шаруашылығын. Онда азаматтар отыр, осыдан 3-4 жыл бұрын Астанаға келіп қараған кезде айтқан сөздердің әңгімелері бүгінгі күнде қарап отырсаң, өзге алға қарай ілгерілеушілік бар. Ал егін сонар қарай тарту үшін оларға жағдай жасау керек. Олар тек қана өсіріп қойғаннан кейін оның алған өнімін қайда сатады, қайда апарады, қайда жеткізеді, оның шығыны қандай болады,